Саламатсыздар ма, студенттер? Қазақстанның ежелгі және орта ғасырлардағы тарихын пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы бүгін бізде үйсіндер мемлекеті болып табылады. Осы үйсіндер мемлекеті тақырыбында біздер мынадай мәселелерге назар аударамыз. Яғни осы үйсіндердің шығу тегі мәселесі, үйсін сөзінің этимологиясы, сол сияқты осы үйсіндер тарихындағы кейбір таластар, пікірлер, үйсіндердің саяси тарихы және үйсіндер қоғамдағы әлеуметтік қатынастары, үйсіндердің шаруашылығы, мәдениеті, археологиялық ескерткіштеріне тоқталатын боламыз. Жалпы міне алдарыңыздағы карта ұсынылып отыр. Мұнда үйсіндердің орналасқан территориясы көрсетіліп тұр. Үйсіндер біздерге белгілі, қаңлы, ғұндар сияқты Қазақстан территориясын ежелгі заманда мекендеген елдермен қатар өмір сүргені белгілі. Және оның өз кезегінде мемлекет деңгейіне дейін жетіп, өзінің белгілі бір территориясы болғандығын тағы да білеміз. Неге қараңыздар, міне қаңлылар үйсіндер көрсетіп тұр бұл Қазақстанның шу және талас іле аймағы, балқаш көліне дейінгі аймақтары, одан кейін Сырдарияның орта ағысы аймақтары осы үйсіндердің территориясы болған еді. Сол сияқты жетісу өңірді үйсіндерге қараған болады. Бізге белгілі, біз сақтардың мирас қоры ретінде үйсіндерді атайтын едік, иә, яғни сақтарды біз сол жетісу сақтарының территориясын мекендеді деп білетін едік. Енді осы үйсіндердің туралы деректер және олар шығу тегі мәселесіне тоқталатын болсақ, әрине үйсіндер туралы бізде ең алғашқы деректерді Қытай деректеріне жатқызамыз. Қытайдың білесіздер династиялық яғни әулеттердің тарихы жазылған жазбалар жетерлік. Солардың бірі хан патшалығы тарихында ең ажалғы ең ежелгі Дауан шежіресінде ең алғашқы үйсіндер туралы деректер келтірілді. Сол сияқты осы батыс өңір шежіресінде Қытайдың хроникаларындағы яғни батыс өңір шежіресі деп аталатын еңбекте үйсін елі деген арнайы тарауда үйсіндердің тарихы баяндалады. Бізге белгілі Чжан Цзян, яғни осы үйсіндердің шығу тегіне байланысты өзінің аңызын келтіреді. Чжан Цзянның, сіздер білесіздер, үйсіндерге екі елші болып келген деген деректер бар, иә. Яғни осы ол аңызда үйсіндерге көрші жатқан елшілердің шапқыншылық жасауы, яғни оның бүкіл гунмосымен, яғни гунмос деп отырғанымыз билеушісі мен бірге бүкіл халқын қырып салған дейді. Сол аман қалған гунмоның кішкене нәрестесі оның күтушісі туралы дерек бар. Осы күтушіні яғни кейін осылар аман қалып ғұндарға бару, ғұндардың оларды асырап алуы, сөйтіп үйсіндердің таралы осылардан басталған деген деректер бар. Сол сияқты аңызда үйсіндерді солтүстік Қытай жеріне жетуге қоныс аударуы этникалық жағынан ғұндармен жақындалып айырды. 7-ші ғасырда Қытай жазушысы Чен Гу батыс өлкесінің өзге шетелдіктерінен үйсіндердің едәуір айырмашылығы бар деп келді. Олардың яғни мұнда ол антропологиялық жағының сипатын анықтап береді. Олардың көзі көк, жирен сақалды, сақалды деп жазады. Үйсіндердің сол сияқты еуропойдық нәсілге жататындығы туралы да бізге белгілі. Ол отандық археолог ақштың өзі археологиялық зерттеу нәтижесінде үйсіндерге тиесілі 50 адамның бас сүйегін зерттеген кезде соның 44%-ының яғни еуропойдық нәсілге жататындығын анықтаған болады. Яғни бұл іле аңғарындағы ескерткіштерден алынған дерек. Сонымен біздің заманымыздан бұрынғы 105-ші жылдары үйсін күнбейіне ұзатылған Қытай императорының қызының да зарлық хаты бар. Онда сол өзінің елін сағынып үйсіндердің тұрмысын сипаттайтын дерек бар. Киізбен ораған дөңгелек үйде тұратынын, ет пен сүт пен қоректенетінін айтып елін сағынып жатқан хаты белгілі. Сол сияқты тағы да бір жазба деректемелерде бұл Қытайдың сан үйсіндердің санын береді. Яғни онда 630 мың адам, яғни бұл 120 мың тұрғын шамамен, оларда 188 мың 800 адамнан тұратын әскер болған дейді. Яғни шамамен 190 мыңдай әскер болған деп айтылады. Сол сияқты Қытай деректерінде үйсіндердің алғашқы кезде бұлыңғыр өзенінің бойын мекендеген, ал біздің заманымыздан бұрын 2-ші ғасырдың орта шенінде Жетісуға іле бойына ығысқан деген келтіріледі. Ығысқан деп айтады. Дегенмен олардың барлығы жаңағы көшпеген кейбіреулері деген ғылыми жоғары бар. Сол сияқты
Шығыстанушы Малов Тонукол ескерткіштерінде үйсін есімінің де жазылуы, үйсін есімінің жазылуын да дәлелдеп береді. Яғни үйсіндердің Тонукол ескерткіштерінде де аты кездеседі дейді. Сол келесі, мынау деректер үйсіндердің көне руналық жазудың болғандығы туралы дерек. Мында сол Ертіс бойындағы бір үңгірден және Зырянск руының маңынан табылған 9 руналық жазба. Бұны 19 ғасырдың 20-шы жылдары Ремезезак зерттеген болатын. Осы бұл деректе сол үйсіндерде руналық жазуды қолданды деген мені дәлелді келтіріп отыр. Жетісу үйсіндерінің шығу тегін анықтау жолында сонымен Бернштам, Ақшып, Қушаев сияқты белгілі қазақстандық археологтар зерттеу жұмысын жүргізді. Сол сияқты археоминесе жазба ескерткіштерінің деректерге сүйене отырып, мынау Ресей ғалымдары үйсіндердің исудындарымен туыс екенін дәлелдеп, оларды Тянь-Шань және Шығыс Түркістан тармағы екіге бөліп көрсетеді. Ал сіздер білесіздер, исудындарды біз сақтарды өткенде айттық, орталық Қазақстанды мекендеген сақ тайпалары еді. Сонда бұл дерекке қарайтын болсақ, олардың сол бұған дейінгі өмір сүрген сақтардың мирасқоры ретінде берілген қорытынды. Біз заманымыздың 6-шы ғасырынан бастап, жалпы үйсін этнонимі тарихи әдебиеттерде көп кездеспейді, бірақ одан тараған рулар, мысалы дулат, албан, шүгіл, немесе бұл кейбір деректерде жүкіл дейді. Түрік қағандығы кезіндегі мемлекеттерді құруға қатысқандығы. Қазақтың дәстүрлі шежі деректерді үйсінде туралы айтады, онда үйсінді Шыңғысхан замандағы Майқы деген таратады. Бұл бойынша, яғни Ботбай руынан шыққан Дейханбай батырдың шежіресінде, яғни бұл Аристотельдің жазбасында кездеседі, Майқы биден қаңылы Бақтияр Құрғызыз Мұңғыз, Бақтиярдан Үйсін Ойсыл, Үйсіннен Ақсақал Абақ, Жансақал, Абақтан Қараша, одан Бәйділбек Байтұлы деп әрмен қарай шежірелі. Ұлы жүздің негізін құраған тайпалар Бәйділбектің балалары болып саналады. Олар албан, дулат, Суан шапырашты, сары үйсін, ошақты және қысты болып келеді. Шоқан Уәлихановтың жазбаларында үйсін бұл тайпалардың ғана емес, ұлы жүздің барлық тайпасының сипаттасы деп келтіріледі. Онда Төбейден үйсін, одан Қойылдыр, Қатаған шаншқылы, Метрейіл, яғни ол жайшы қазіргі Жалайыр, Майқыдан Майқы, яғни бұл Абақ, Қоғам тарайды дейді, Қоғам деп отырғанымыз қаңды. Үйсін сонымен қатар үйсін қырғыз халқының да құрамында бар. Солтыр тайпасының бір тармағы Усон, Қаракесек тармағы Сары Үйсін бағышындағы қалша аталары Үйсін деп аталады. Сол сияқты үйсіндердің Қарақалпақстанның құрамында кездеседі. Енді бұл сол шығу тегі туралы мәселе, яғни жаңағы жоғарыда айтылған деректер бойынша жалпы үйсіндердің Қазақстан территориясындағы жеті өңірге таралған бұрынғы сақ тайпаларының орнында пайда болған солардың түкілі ұрпақтары ретінде деген қорытындыға келеміз. Енді үйсін сөзінің шығу тегі деген мәселені айтатын болса, үйсін терминінің мағынасы осы кезге дейін анықталмай отыр, түрлі болжамдар бар. Ол Қытайдың иероглифтік жазбаларынан ғана мәлім. Үйсін деген айтылатын екі үйсін деп айтылатын екі иероглиф ертедегі Қытай тілінде асман, яғни аспан ол аспан белгісі жорамалданады. Ұлы жүз қазақтарының басты этникалық компоненті болып табылатын тайпаның өзін атайтындай үйсін сөзіне сәйкес келеді. Үйсін деген атаулар сонымен қатар орта ғасырлық моңғолдың құпия шежіресінде Рашид ад-Диннің де еңбектерінде кездеседі. Қорыта келгенде көне Қытай жазбаларындағы үйсін тайпалары мен қазақтың ұлы жүзіне орта атау болған үйсін тайпалық бірлестігі арасында этногенетикалық байланыс барын есептейміз. Орта ғасырлық деректерде сондай-ақ көне жазбалардағы ұлттар мекендеген жерлер, әдет-ғұрыптары, шаруашылығы және күнделікті тұрмыс тіршілігіндегі өзара ұқсастықтары бүгінгі қазақ мәдениетінің сабақтастығын, қазақ мәдениетімен сабақтастығын айқындайды. Қырғыз халқында үйсін тайпасының болуына қарағанда ұлттардың бір бөлігі қырғыз халқының құрамында өткен болуы керек. Сол сияқты бүгінде осы көне үйсін тайпасының бір бөлігі қазақ халқының құрамына еніп, қазақ ұлтының қалыптасуындағы едәуір рөл атқарған тайпа ретінде қарастырамыз. Енді үйсіндердің саяси тарихы туралы айтып кететін болса,
Жансияның жазғанымен кейінгі грек-римдік жазбаларында ғун ұсындар деп бірге аталуы олардың саяси тарихында ғұндармен қарым-қатынас жасап өзара одақ болған болуы мүмкін деген болжамды туғызады. Яғни ол әрине болды да деймін, себебі үйсіндер өзінің мына саяси қарым-қатынастарында қытаймен, ханулармен, ғұндармен жиі араласып тұр. Сол сияқты мысалға біздің заманымыздан бұрынғы бірінші ғасырдың екінші жартысында үйсіндер ғұндар мен ханулардың біріккен шапқыншылығына ұшырады. Түбі бір үйсіндер мен ғұндар арасында соғыстардың шығуын біздің заманымыздан бұрынғы бірінші ғасырдағы халықтардың ұлы қоныс аударуынан кейінгі жайылым жерге таласу нәтижесінде туындаған деп те айтуға негіз бар. Осы уақытта өмір сүрген хан империясы билеушілерінің әрекеттерінен өздеріне қауіп төндірген елдерді бір бірінен біріктірмей керісінше көшпенділерді бір бірімен айдап салу саясаты ұстанғанын да байқаймыз. Ол солай болды да. Яғни Қытай империясы, хан империясы үстіндегі ғұндармен соғыстарды бір біріне айдап салып отырған. Бұл жолда хан билеушілері жаңағы осы айдап салу саясатын жүзеге асыруда ештеңе аямаған, тіпті құдандалы болу арқылы да жүргізген. Оны бетшөренің өзі де осылай деп тұжырымдайды. Құдаласу тәртібі арқылы, тәсілі арқылы Қытай империясы көшпенділерді бір біріне айдап салды дейді. Мен жаңамен жоғарыда келтіргендей Қытайдың үйсіндер арасында құдандалы қарым қатынастар болған. Хан императорлар үйсіндермен одақтасып ата жауы болған ғұндарды біржола талқандауды көздесе, ал үйсін билеушілерінің осындай әрекет әскери одақ жасаудағы мақсаты хан империясы арқылы ол көшпелілер арасында өзінің беделін немесе саясатын жүргізу еді. Міне сондықтан да көбіне осындай билеушілер мен арасындағы билеушілердің басқа елдерді қолдауы ол қарапайым халықтың наразылығын туғызады. Сөйтіп бір кездері қара халық ғұндармен одақтасып болғысы келсе, кетінше сарайдың билеушілері хан империясымен одақ болуды қалаған деген де деректер бар. Деректерден құдаласудың салдарынан біздің заманымыздан бұрын 64-51 жылдары хан әулетінің сарайы үйсіндерінің ішкі ісіне араласып, тіпті тақ мұрагерін тағайдау ісіне дейін араласқан. Мінекей бұл әрине халықтың қарсылығын туғызады. Сонымен қалың жаңағы айтқан осы екі жақты одақ болуға ұмтылыс мынадай әрекеттерді тоғызды деуге болады. Біріншіден ханулар мен үйсіндер арасында өзара қатынасы, этникалық туыстығы, шаруашылық тұрмыс тіршілігінің жақындығы. Яғни бұл жерде ханулар, мысалы үйсіндер ханулармен одақ болып отқан себебі осы жағынан қарастырамыз. Екінші жағынан екі елді басып өтетін ұлы жүрек жолының дамуына да екі жақтан мүдделі болған. Осындай жағдай екі елден де көп жағдайда бейбіт және достық қарым қатынасты талап етеді. Яғни ханулар мен үйсіндер арасында көбіне бейбіт қарым қатынастар болды. Сыртқы байланыстарында сонымен айтты жаңа жоғарыда келтірдім. Ғұндар, ханулар, Қытай, Дауан және оңтүстік иеліктермен байланысты сақтап тұрды. Сыртқы байланысты жаңа бұлардың да сипаты әртүрлі, бір елмен одақтық, бір елдермен қарсыласып отырды. Әлеуметтік қатынастарына келетін болсақ, әлеуметтік өзгерістер үйсіндердің қоғамдық құрылысында өзгерді. Бұрынғы ұрпақ сақалдары тайпа басшылары көсемдерге айналды. Олар жеке жерге және малға ие болады. Сөйтіп тайпа көсемдерінің басын біріктіріп ортақ мәселелер шешетін ұлы көсем керек болады да олар ол адамды бек деп атайды. Тайпа көсемдері сол бектерге бағын. Өзінің байлығын қорғау үшін бекке алдымен әскер қажет болды. Осылайша басқару жүйесі біртіндеп пайда болып, сөйтіп көшпенділер мемлекетті дүниеге келді. Яғни бұл айтып отырған схема мемлекеттің пайда болуы қайдан шықты деген сөз содан туындады. Яғни ең алғашқы меншіктің пайда болуы мемлекеттің пайда болуына алып келеді. Енді мына жерде үйсін қоғамының билеушілерінің сатылары ең жоғарғы билеуші Бунмо, одан кейін кіші Күнби деп аталды, одан кейін Кулы, одан кейін бектерде тайпа көсемдерінің әскер басылары бағынды, ал олардан кейінгі төменгі тұрған бұл малшылар мен қарапайым егіншілер. Үйсіндер қоғамында құлдар болған. Құлдарға қай жақтан
қалай келді деген болсақ, көбіне ол соғыс қысымдары және бұл тағы да атап кету керек, мынау батыс Еуропадағы ежелгі мемлекеттер сияқты классикалық тұрғыдағы құлдар болған жоқ, құлдық қатынас болған жоқ. Құлдар көбіне өндіріс негізі болған жоқ, құл еңбегі мырзаның немесе оның отбасы күтуші малайлар өзіне қызмет атқарды. Сол сияқты мына жерде бір дерек бар, үйсіндіктің осы бен өлмей ғұндарға тұтылған шабуыл жасап 40,000 адамды айдап алып кетті дегенді биліктер бар, яғни сол арқылы ғұндардың алып келуі. Қоғамдар үйсін қоғамдағы теңсіздік болғандығы белгілі, оны дәлелдейтін бізде мынау археология ескерткіштердің әртүрлі болып кездесуі. Көлемі жағынан біз үш түрге бөлеміз, яғни диаметрі бойынша 50-80 метрді құрайтын обалар, олардың биіктігі 8-17 метрге дейін жетсе, екіншісі ол 15-20 метр диаметр, биіктігі 1-1,5 метрге жеткен дейін кеткенге дейін обалар. Үшіншісі диаметр 5-10 метрге дейін, яғни осы жаңағы жерде орындардың әртүрлі келуі үйсіндер қоғамдағы Тян Ханчо жазбасында бай үйсіндерді 4-5 жылға дейін ұстаған делінген. Яғни үйсіндерді байлықтың негізгі өзі шаруашылықтағы жылқының саны болып деп айтуға да болады. Сол сияқты мынау мәйіттерге жаңа обаларда салынған мәйіт жанындағы ыдыстар, одағы шекелер, қару жарақ, олардың көлемі, жасалу шикізатының несіне сапасына қарай да олардағы теңсіздікті байқайды. Және төрттілік мал өсіру оларға сол меншік болғандығы, байлардағы меншігіндегі малдарды көп болғандығы. Үйсіндер шаруашылығы жаңа үшінші мәселе, мұнда мәдениет археологиялық ескерткіштерге келетін болса, үйсін мәдениет деп аталатын ескерткіштердің негізінен шоғырланған жері жаңа мен айтқандай территориясын көрсеткен басында Жетісу. Үйсіндердің бекіністерінің шекарасы батысында Шу мен Талас өзендері бойымен өткен. Қаратаудың шығыс беткейлерінде дейін сол жатқан. Негізі орталығы Ілияңғары болды, олардың ордасы Ұрланғар қаласы және Чегучин. Бұл ыстық көл мен іле өзенінің солтүстік жағалауына жалғасқан. Енді археология ескерткіштері бойынша археологтар зерттей отырып үйсіндердің жалпы ескерткіштерін үш кезеңге бөліп қарастырады. Бірінші кезең ол қаратал кезең деп аталды, яғни біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші ғасырлар. Екінші кезеңі Жетісу кезеңі деп аталады, біздің заманымыздың 1-3 ғасырлары. Үшінші кезең іле кезеңі, яғни біздің заманымыздың 3-5 ғасырлары. Осы үш кезеңге жататын археологиялық ескерткіштер ашылды, олардың сипаты берілген. Бұны біздер семинар барысында тағы да жан-жақты қарастыратын боласыздар. Мінекей үйсіндердегі сақтардан қалған мынау мәдени стил, аңдық стилдің үйсіндерінде кеңінен таралғанын дәлелдейді мынау Алматы облысы жанынан табылған шатқалдан табылған қарғалы диадемасы, яғни тәжі. Мұнда да сол жануарлардың бейнесімен жасалыпты. Үйсіндердің жерлеу ғұрпына келетін болсақ, сақтардағы сияқты мұнда бұларда да үлкен үлкен обалар болды, жан жақтарына дөңгелек обаның сыртына тастар қою әдісі және жерлегенде де міне мәйітті қараңыз, мәйітті шалқасына жатқызу, оның жанына жалғыз сияқты қою, ұстарға тамақтарды салып қою сияқты белгілерді, мал етін көліктерін салу тапайқала. Неге обалары біздегі дәл мынау сақтардан мысалға есі қорғанда обаларды ескерттіріп үлкен үлкен обалар. Үйсіндердің мінекей археологиялық олжалар табылған ыдыстар, қоладан жасалған ыдыстар, қола балта, шот, шеге, орақ, біз, темір пышақ, неге алдарыңызда көрініп тұр. Сәндік бұйымдарын қараңыздар. Мына жақ ыдыстары қолданған ағаштан жасалған түрлі ыдыстар, яғни шаруашылық көшпелі өмір шаруашылығына айналды. Жартылай көшпелі мал шаруашылығы болды, бұл енді үйсіндер шаруашылығының негізгі түрі еді. Кейінгі кезде де ол өзінің экономикада өзінің жетекші рөлін сақтап қалды. Шаруашылықты жүргізу және жайылымдарды пайдалану жүйесі жетілдіріліп отырды. Үйсіндегі мал құрамына келетін болсақ, қой, жылқы, сиыр, құс, өркешті, түйе, ешкі, еке тұтаған. Отыршық пен егіншілік ертедегі үйсіндерге біздің заманымыздың алғашқы ғасырларында, яғни
bizim zamanımızın 3-5 asırlarında kendini taraqan. Yani təlimi yemişlik türünde de kezgesiydi. Aqtau qonusu kazıp alğan, kazıp aşkan kese 3-5 yemişlikten dolğan kezgesi dərgisi oğazalar tağıldı dedi. Tamız. Sonmen kas kettimdir, yegin jinau kuralı, kola orak, sınağı meyosun, barlağı olarak yemişlikten dolğan kezgesi. Sol siyaqta qarapayın suarmalı yemişlik bolğanında көрсөтүлгөн керектер табылды. Тары менен арпа егилген жөнүндө да айтууга болот. Сол сыяктуу жана айткан жерде егинчилик түрлөрү. Үй кәсиби кол өнөр дамыды, керамикалык ыдыстар жасоо кеңири өрсөлгөн, кумарчылык кәсиби дамыды дейбиз. Темир, мыс, асыл металдарды асып алуу, коркутуу жана өндүрүү сыяктуу кәсип болгондугунда археологиялык орталар Мики Осмен абызын ишиндер мемлекетине катысты дарсыбыз аякталды. Энди сиздерге мындай бектер суроолору берилип отур. Ишиндер жайлы деректер калдырган Кытай элчилигинин онун жазбалары тууралуу эмне билесиң? Ишиндердин чыгуу теги боюнча кандай кырым жасалууга болот? Ишиндер менен сактар жерлеу орнунда кандай уруксаттар бар? Ишиндерде мемлекет болгондугун эмне дарылууга болот? Ишиндер менен кандай мемлекеттин коомдук уруксаттар Mesleki burada da aytıldım ki bin diagram hesabıyla osmel kalıştırı kastırmalı diagramı kaldı olacak da istedim. Yaxşı osmel bizim sabahımız hayat kaldı. Sağ olun.